братишкалардың жағдайы тәш. Менің басымда аз өседі шәш. Жеңіз болшы наш не әлқаш. Атак, сіздермен бірге су жаңа проект Қудыр пәш! Қудыр пәш! Программа басталмай жатып, жоска қудырды ватыр мен жатырмен, а? Молодец. Ладно, ұмыта салыңдар. Енді қудыр пәш қой конкретно, дұрыс па? Е-мае. Осы бала осындай болып қалды, кішкене өстіп, кішкене ауырып жүр. Витамин жетіспей жүр ғой, деймін, қалай еді? Өсетін витамин қалай еді? Е, ма, да, қалай? Ми жетіспей ма? Ми. А так, зато мен конкретно кезінде Р витамин жібермеген ғой конкретно. Р витамин жібермей ішкем, сондықтан да, короче, самый главный Р витамины бар осы болды. Қалғаны конкретно отыр, Рен жемеші. Ежелді құдырпаш бағдарламасы. Ассалаумағалейкум, құрметті YouTube көрермендер. Сіздермен бірге мен Анарбай Еділ. Біздің жаңа бағдарлама құдырпаш. Сай бол, немене қайым жеп отырсың? Мен дұрыс қой, жаңалық жүргізіп отырсың ба? Бұл бағдарламада біз әртүрлі жаңалықтарды айтатын боламыз. Және де біздің әр бағдарламамызға қонақ белгілі бір жұлдыз келіп отыратын болады. Сол себепті сіздер бізді қатты сағынып қалмасын деп осы бағдарламаны шығардық. Вообщем, сіздермен көбірек көрісудің амалы. Иә, сіздермен көбірек көрісудің амалы. Ну, там өтпеді ана-мынау деген комментарийлер конкретін қойыңдар. Прикол, қазындайым. Және бұл біздің бағдарлама әрқашан YouTube-қа ғана болады, iTube деген болмайды. Біздің каналымызда болады. Иә, біздің каналымызда YouTube-та ғана болады, iTube-та болмайды. Сол бәрі сіздер үшін. Жалпы не жаңалық болып отыр бізде қазір Қазақстанда? Үкімет ауысты. Депутаттар қайтадан сайланды және олар ең күлкілі ант қабылдады. Бізде бір сондай бір прикольный бір ант қабылдап жүреміз. Ант деген ол прикольный зат емес. Біз серьезно ант қабылдайық, а? Ал, давай, кеттік. Ал, шанам. Кнопканы алшы. Дай, ал, а? Кеттік. Антты осылай қабылдай, кеттік. Көрсетейік, а, депутаттарымызға біздің қалай ант қабылдау керек екен. Міне, үстіне қойып, ұстап тұр. Давай, ұстап тұр, кеттік. Қарапайым Қайрат каналының оқырмандарына адал қызмет етуге. Арнамыздың тұтастығы мен бірлігін нығайтуға. YouTube заңдарына қатаң бағынуға. Хейтерлердің комменттеріне мән бермеуге, апта сайын жаңа контент істеп тұруға. Және апта сайын неше түрлі сыйлықтар ойнатуға. Ютуберлердің өзіне жүктелген міндетін адал қызмет етуге. Ант етеміз! Осылай, осылай қабылдай берді. Мен осылай қабылдағаннан кейін конкретно деген. Ну, тұрдым, қабылдай салдым конкретно. Тұрдым, былай ұстадың мысалға да, и қабылдай салдың мысалға да. Мысалға шығардың, тықтың, инете салдың деген сияқты да. Жоқ, вот именно сондай болмау керек қой. Ант қабылдадың ба? Достойно қабылдауың керексің ғой. Ант ол деген. Антпен ойнаймын екен адам деген. Мала, молодец. Ай, молодец. Мынандай жаңалық мен жақында естідім, маған өте ұнады. Димаш Құдайбергенов ақшта Байденнің инаугурациясында ән шырқапты. Бұл деген керемет, шапалақтауға тұрар болды. Енді Димаш сол жерде ән айтып бастағаннан кейін, мысалғашы Байденнің алдында да, мысалға қазақтың әншілері шетелдіктерден ұрлайтын еді ғой, шетелдің әншілері бір екен, қазақтардан ұрлайтын болса ән бір екен. Через Киргизов па еще? Джастин Бибер бір американецтің бір тойында шудың бойында ана перт тұрса, е? Джастин Бибер ма? Джастин Бибер. Еще без акцент айтып тұрды. Без акцент еще. Чип-чип. Одан кейін там бүкіл американдықтардың корпоративін Тұрсынбек жүргізіп жүрдеші, брат. Американдықтардың корпоративінде, короче, жаңа Байден бар ғой. Байден, короче, Трампты шақырып алады да, короче. Трамппен, короче, шай ішіп, тамақ жеп кетіп болған екен, Трамп кетіп баратады да, короче. И Байден тұрады да, короче. Кім Трамп? Күлчібасқа үлірім Байден ма деген кезде? Трамп, а деген кезде, Трампылда деген кезде. Өзіміздің қарагөз қызымыз. Қызымыз, иә. Сонау ақшта, ақ үйде. Ақш президентінің протоколының басшысының міндетін атқарушы қызметіне тағайындалған екен. Димаш қалай Белый домнан атып шықты десек, әселдің через таныстар дейсің. Енді, короче, Белый домға, короче, әсел кіріп алды ғой, связь бар. Қазақтың бәрі сол жаққа тартыла береді. Белый дом тартыла береді. Қазақтың бәрі ана американ тендерлері қатысып отыр ма? Ол былай тұрсын, ана Белый домның үстіме анандай шаңырақ тұрды.
Трамптың үні бүйтіп кезбен жоқ қойды деші. Бір екен ана бар ғой, Голливудтың президентін Ахан Сатаев қып қойған деші. Еділ сол жақта кинолар қысып, гонорарым күніне 300 мың доллар деп жүр деші. Қарапайым Қайратты Netflix-тан көрсетіп жатыр деші. Сәкен звондаса сені кім түсінді деген деші. Айтпақшы, анау біздің ит бар емес пе анау Лаки? Лаки деген ше, Америкаға кетіп қалған. Бірекен Америкада жоқ, сен сияқты сенің де басың сөйтіп холодильникке қысып-қысып, сен Америкаға жіберейік та. Зато грин картаң болады. Тамақ жеп жүрсің постоянно. Қандай бақытты ит деймін да, Америкада. Бағашылып кетті ғой. Үйде сыртта жүретін еді, қазір үйде жүр ғой. Ары бері педигри жеп пе? Бұрын ана жерде жүруші еді, неше түрлі қалдығы жеп. Қалдығы енді педигри жеп. Газет оқып кола ішіп те ше. Ойлашы көр, до такой степени Қазақстан сағынып қарапайым Қайрат көріп. Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, до такой степени Қазақстанды сағынып бір жылап алады те ше. Бес бармақты аздап тастаған. Әдім фиг туған жеріңе жетпейді екен деп ішіп отыр де ше, барда. Ес, ана басы бүйтіп холодильникке тығып отыр. Іші баған кезде соны еске алып холодильникке басын тығып кетті адам пьет значит любит деп жоқ ол мынандай қазір өмірі таңертең шығады бүйтіп халатпен бүйтіп есіктің алдына шығады да бүйтіп кофемен ана жақта верикпен кетіп бара жатады газет лақтырады газет лақтырады соны иттер алып кетіп спасибо билл дейді и сол жерден бір қазақ өтіп бара жатады да сөйтіп тұрған итті көреді да кетейінші ше Антифик таспен ұрып. Ортасында, андасында Белый дом жаққа барып қайтады ше. Әсел жаққа, Әсел жаққа. Жоқ, ана газетті алады да бүйтіп кіреді сосын. Завтрак болып отыр, ана жақта олар хозяиндер пробежкадан келіп жатыр, душқа кіріп ол деген отырады. Кофе ішіп, газетті ашады и в Казахстане вчера... Фук сразу. Тюлени избили. Избили тюлени деп жазып тұр да. Бля, мыналарын қоймапты ғой. Жабайларды. Қоймайды екен ғой бұларды. Жануарлардың бәрі қазақтардан қорқады деші. Тағы бір күшті керемет жаңалық бар. Қандай? Біздің мына павлодардың қарапайым қазақтың қара домалақ баласы Иманбек деген сонау Америкада тағы да сол Грэммиге номинация алып жатыр. Мақтанарлыққа тұралық. Пока что сразу көтіне кіріп алыңдар кейін деп өмір біздің жігіттерге. В принципе, недавно Иманбектің бір интервьюсын қарадым. Ол жігіт мен қазақстандық әншілерге трек жазғым келмейді дейді. Он хочет писать Селена Гомес, Джастин Бибер, Рауан Рамазан деген жаңағы. Раунд Рамазан дейтін кім еді? Анау бойы өспеген кішкентай бала ма? А, сенің Родригоның жан досы. Бағанағы Әсел бар ғой, Әсел Ропетс. Барак Обамамен вот так общается, прикинь, оказывается. Берғартай, сен кірсе есікті ашып берғартай. Сәлеметсіз бе, кешіріңіз, кіруге бола ма? Е, болды. Бағанағы шут күшін қазір мына жерде барамыз да. Давай. Нормально? Короче, былай істейміз. Егер де кімнің әзілі кірмей қалатын болса, анау бұрышқа барамыз да, дәл сөйтіп айтамыз. Анда жаңалық естідім, короче. Шымкенттік жаңағы цирк жануарлардан отказ беріп жатыр. Білесің бе не үшін? Не үшін? Ана негізі жануарлар өздері кетіп жатыр дейді. Не ақ білсе, ішінен боқтай береді. Прикинь, мысалға барлығымыз сол жануар болса, кім қандай жануар болатын еді мысалға? Что-то бекер айтқан сияқты. Өзіңе ор қазып жатсың. Тышқан. Мені кішкентай орайын. Хуйсың мен тышқан. А сен бегемот, вонючий, фу, блин. Бегемот емес, мен аюмын. Аю. Аю да пәлі бар. Не аю, бегемот қой. Бегемот сабасы өзім аю деп. Анда аюға ұқсайтын бегемот бар? Аюға ұқсайтын. Жоқ. Сен қандай жануарсың олай? Мен крокодилмін. Крокодил. Жатып жүремін де, бүйтіп. Судың ішінде бүйтіп. Жатып жейсің. Жатып. А мен вообще адам болсам. Негізі участковыйлар. Адамға бабуин. Адамға ұқсайтын маймыл деші. Сен негізі не козел болуың керек еді. Жоқ. Болдым ғой мен козел патрульда. Болды, мына тема маған ұнамайды. Участковый олар негізі не дейді білесің ба? Прям участковый олар. Зачем? Ал, сука, айт. Не надо вот так делать. Не дейді.
Не дейтін керек? Біздің нормально. Короче, не дейтін. Участковый братан дейтін ба? Ауылда жүрген кезде участковый не деп айттың мысалы? Милиционер ағай деп айтатын. Милиционер ағай. Жарайды. Үшкі басқа білмесін ба деп? А? Трамплда. Тағы кімде қандай жаңалық? Роман, мысалы, сенде қандай жаңалық? Менде тишина, бәрі күшті, жақсы, бәрі нормаль. Жаңалық особо. Сен ананы айтшы, мен күнде үйіңе барған сайын маған мамашка айта береді. Роман қашан үйленеді дейді. Мен не істеймін? Бұл прикол уже тапталып, уже ан жақта нетіп, короче, любой суббота үйлену. Қыздар айтпақшыдай, я басым бос, үйленуге деген желание бешеное. Если что, авторитет бар, үй бар, ақша бар, так что үйленем десеңдер смело. Шекер ап нау кеттік. Кстати, үйленетін қыздар болса, если что, астына комментарияға плюс қалдыңдаршы хотя бы. Там одан кейін кіріп, үйтіп-бүйтіп тауып, короче, өзім жазамын. Тағы да бір жаңалықтардың бірі, Түркістанда ашылған аэропорттың ең алғашқы рейсі қабылданыпты. Қандай күшті жаңалығы? И сосын ол Түркістанда салынған аэропорт әлемдегі ең тез салынған аэропорттар ретінде Гиннестер рекорд кітабына енген екен. Ең бастысы енді ең тез жалып қалған аэропорт болса болды. Негізі иә, ол керемет жаңалық. Иә. Қазақстанның әр қаласында, кішкентай қалаларында болсын, аэропорттар ашыла берсін. Және Шуда космодромдар көбейе берсін ба? Жоқ, және Шуда космодром болсын. Екінші, осы бар ғой, біреу білмейсің бе? Ой, сен бәлсін, кәдімді бәлсін. Сіз білетін жоқ? Өзім барасын ба? Мен басқаша айтайын дегім негізі. Ой? Бә дегенде айыр жөретін етпәйін. Кіріп кетеді дедік. Жалпы еліміздің рухани астанасында әуежай болған қандай жақсы, негізінде. Мысалы, бармаған көп деген адамдар бар, мысалы, рухани астанамызға. Сол себепті өте қуанышты жағдай. Орыс тілді жаңалықтар. В Китае начали брать анальные маски для выявления коронавируса. Такой необычный метод стали использовать наряду с масками из носа, ротоглотки, а также тестами на антитела. В ходе процедуры в анус примерно на 2-3 сантиметра вводят ватный тампон, пропитанный физраствором. Гейлерге беріп тұғанда, я нормально. Қытайдың гейлерін бәрі күндігінде барып, анализ тапсырады. Ауыра деп тұрмын ғой деймін, көрші. Мәз дейсің ғой, көрші, Қытайдың гейлері. Риза болып отыр. Зарани күнде жазылып қояды дейсің ғой, көрші, анализге. Бізге кезде қалай болады дейді болсын да. Сен сол қызық болып отыр ма саған? Жоқ, вообще деймін да, бізге кезде вообще анализ тапсырмайсың ғой, мен анализ. Өлейін деп отырсаң да, ойбай, нормаль. Нормаль. Біздің местный көгілдір жігіттер бәрі риза болып барып, ойбай, қытайлықтарға рахмет осындай ауру үшін деп, күнде шықпайды ауруханадан. Спорт жаңалықтары, спортқа еш қатысым болмаса да айтайын. Ең жақынсың ғой спортқа, иә? Жақын, жәрі, жақын екенмін. Айтайын, Қуат Хамитов бауырымыз недавно бой өткізіп, нокаут үстеді бірінші раундта, сол Қуатты құттықтап қойық. Молодец, молодец. Білесің ба, ол алдыңғы бойларында ұтылды ғой? Неге именно осы бойды ұтты, білесің ба? Алдыңғы бойында ұтты, не именно осы бойды, неғып сонда жесткий нокаутпен ұтты деп сұраған келіп тұрған. Иә, ой, молодец, осы кім екен білесің ба? Неге ал? Өйткені анау жәнегі соперниген, жәнегі Сабинаның күйеу деп елестеткен шығар мүмкін. Соған жынданып жынданып дейсің ғой. Және UFC дейтін организация бар, сол UFC-де тоже бойлар болды, оған Қазақстаннан Морозов деген жігіт қатысты, Жалғас Жұмағұлов қатысты. Өкінішке орай, олар екеуі де ұтылып қалды. Но сонда да біз сіздермен біргеміз, біз әрдайым сіздерді қолдаймыз. Үлкен жеңістер әлі алды да. Бізде негіз анда ғой Қазақстанда, жеңген адамдарға ғана жақтысы береді. Біздің азамат қойынды, біздің де жерлесіміз болғаннан кейін тек ұтқандарға ғана емес, жеңілгендерді де қолдау керек. Біз өзіміздің жерлестерімізді қолдаймыз, жігіттер мұңаймандар, жеңіс әлі алда. Аман болыңыздар. Басы қатты болса, аяқ тәтті болады. Мала молодец, ай молодец. Кедір сенің түріңе қарасам, сен біреуді капец жаман қатты шақырғың кеп тұрған сияқты. Бірақ сөйлегің кеп тұрған сияқты бар ғой. Давай сөйлеп жіберші. В общем, родной достар, біздің
бүгінгі жұлдызды қонағымыз деп айтайық енді. Жұлдызды қонағымыз. Мәз боп болсын. Қарапайым Қайраттың сериалының бірінші маусымында көрермендер көзайымы болған деп мақтай беріпті. Барлығы ол қайда, ол қайда деп сұрай беретін жігіт, сондай біздің досымыз, ініміз, бауырымыз. Студиямыздың қонағы Туча Радной! Ассалам алейкум, қалайсыздар, неге? Өзің орындық тауып келмейсің бе? Бәрі біздің заттарымыз. Жеге, жеге, бір. Екі. Молодец. Молодец. Ай, молодец. Саған спатшмет сразу стульчик. Ай, молодец. Бірден саған мінеке, родной, рудной, мандаринен ауыз тиіп отыр. Семір боп сұлы қаядың бұл, де? О, айтпандар, қайратты өткеннен кесін ол күтті. Не жеп семірісің е? Соны айтып. Бәрін жей бересің ба? Жоқ, қалай, не жаңалық, не істеп отырсың? Сол моргтан келдім. А, моргтан келдім ба? Сұрам келдім ба? Да, сұрам. Мінеке, достар, өздеріңіз сұрайтын едіңіз, Туча қайда, Туча қайда, Туча тірі міне, пожалуйста. Былай ғой, өміріңде не өзгеріс болып жатыр, не істеп жатырсың, не тірлік болып жатыр деген сияқты. Иә. Өмірде өзгерістер өте көп. Алла қаласа, YouTube-қа жаңа сериал шығады, достар. Барлығымыз менің каналыма деп жүр. Кстати, анау неше? Маша, пирдің ба? Жоқ. Ой, немен шақырды? Или Маша сені пирді ма? Жоқ, брат, ондай нәрсе емес. Машада, Радиада мен ол мен достарым. Астахырлы не айтып тұрсың деші? Олар мен достарым, біздер жұмыс істейміз бірге. Жұмыстан кейін мазмұн ол. Білемін, сол айтам. Мына жерде, короче, Қайраттың нелердің комментарийларын оқып отырмын да, короче. Туча қайда, Туча қайда, Тучасыз қызық емес, Туча қайда. Біле, да хуя, аккаунт ашып сапсың ғой. Қанша уақыт просто оның сен екеніңді қайдан білдік білесің ба? Қате қате жазғансың ба? Еще барлық бір IP адрестен. Еще өз өзіне лайк қойды сұрақтарына. Иә, өзінің сұрақтарына өзі лайк қоямын. Бірақ лайк қатты баса берсе болмайды ғой, шықпайды. Достар, егер де мінекей Туча біздің ортамызда, егер де Тучаға қоя алмай жүрген сұрақтарыңыз бар болса, бізде осы видеоның астында комментарий қалдырып кетіңдер. Қанша подписчик бар сізде? 300 000. Не ғой? Сосын андай байында. Көп қой. Үшеуміз бірге алғанда бәрібір көп бұда. Байындарды сендерде анандай кәдімгі команда авторлар жаза ма? Жоқ, әлде өзіңіз жазасыз? Жоқ, бірден бізде команда бар өзімнің. Сол Ершат, Дәулет, Чапа, Ерік, Тимош. Өзімнің команданы алтып аламыз. Біздер сценаристеріміз. Сол, ну енді біздер сол YouTube осы 2021 жылы YouTube бастаймыз, YouTube каналдар, тағы да бөлек проекттер бар, Вайндар. Пландар көп дейсіз. Иә, пландар бар, жетіп жатыр, короче. Осы этот Вайнда полностью жасаймыз, полностью. И бір күнде 5-6 ан түсіреміз, и салай береміз асықпай. Аптасына бір рет съемка болады Вайнның. Қалған күндері писанина, сериал. А что она екеуіміздің Вайнымызды қашан түсіреміз? Осы проект түсірейік деп. Біз вообще Туча екеуміз, бля, бір вайн түсіру керек, вайн түсіру керек деп айтып жүргенімізге қанша уже 2 жылдан асып кетті ма? Әлі түсіру керек деп жүрміз. Че там қашан түсіреміз? Ой, бля, вайн түсіру керек деп, түсіру керек деп. А не, рекламаға қанша аласың сен? Ну, парасы ма? А бізге қанша аласың? Конкретно айтсаңшы. Бізге қанша аласың? Ну, сізге бесплатно. Естідің бе? Көрдің бе? Иә, көрдің бе? Айтқан айтты. Сізге бесплатно, но сізге платно. Ну да, ты же мне на Новый год не звонишь. Мен бұл дәсі мен сәуледің тартып алдым. Хотя бы жаң. Сәуле демекші. Қалай түсі? Сәуле демекші. Маған айтты ғой, сен анандай жестко көрсетті деп Сәуле айтты. А? Мынандай жестко көрсетті деді ғой Сәуле. Тілің ұзын. Иә, тілі өте жақсы екен дейді. Тіл байлығы. Иә, тіл байлығым. Жоқ, мойындашы, бір екі рез болса да өміріңде. Сен не туралы түсіндір? Сәуле туралы ғой. Сәуле туралы. Андай, үйткірік бөлі, сәулем, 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 өлең әдет. Жоқ, өлең айтауын, я айтқан шығар. Или ай-ай-ай-ай-ай. Жоқ, сен андай. Жоқ, хотя бы андай атмосфера. Ол кинода ғой. Короче, өздерің опыттармен бөлісіп отырып, екі біз сөйлесіп отырамыз деген. Өмірден мен қойылым мұжықтың. Ана жақ чисто пошлы екен, әңгіріп. А, мұсы. Бұлар үйренбеген. Сабайтпейді. Нормально деп айттым, настроен түсіп кетті. Қамшымен сабаған кезде.
Кучат, жақында Маша жалпы былай күйеуге шығайын деп отқан жоқ. А чё не от Машаны сұрай бердің? Сен бағанадан бері Маша. Май конкретно Маша. Сен Машаны бойын білесің ба қандай екен? Жоқ, жатқан кезде разница жоқ. Маша бойы кішкентай жігіттер ұнайды еще. Да? Қандай жігіттер? Бойы кішкентай. Толықтан кішкентай. Вообще вкусы жоқ екен ғой Машаның. Жоқ, негізі Машаны жақсы танимын. Бұла-бұла барда, бұла-бұла барда Машаның барына барам, бары мынандай да, короче. Осы айтпақшы, кстати, анандай сұрақ еще саған. Сен неге барып келдің ғой? Дубайға барып келдің ғой сен, иә? Иә, командамен полностью барып келдік. Дубай. Сен реально жоғалтып алдың ба телефонды? Иә, телефон вообще. Жоқ, мен Тяпа дейтін досыма бердім, ол жоғалтады, балам кәскенде. Сон Тяпа әперді ғой одан кейін. Тяпа бар ма бірінші? Жоқ, бұл кәдімгідей, бұның акасы Тяпа такой раз Тяпа. Подписчиктері мынандай екен. Мысалы, бір нәрсе болып қалса, көмектесіп жібереді. Какой-то бір енді ситуация болып қалатын болса, көмектесіңдерші деп жазса, олар ақша жинап береді екен. Мә, не деген күшті подписчиктері. Менің подписчиктерім өтініш. Көріндер ма, өлге алыңдар. Жұрттың подписчиктері. Соны айтам. Айфон алып береді. Маған қатып, біздің подписчиктер суши мен пиццаны ата береді дейді. Суши мен пицца деген. Сосын жоғалтып алдым. Андай болған жоқ та, настроен түсіп, ё-майо деп көрішем. Содан кейін одан да жаман нәрсе бар. Қайраттан шығып өткен көрші, шүкіршілік еттім көрші. Ол проблема хотя бы более-менее нормально ғой деп көрші. Басқаша айтып едің ғой? Айфон жоғалтып алғанын көрші. Андай традиция бар ғой, негізі суға барасың да, қайтып келу үшін бүйтіп ақша лақтырасың. Монетада. Иә, мен қайтып келу үшін телефон лақтырдым. Зато сразу көшіп барасың енді келесі жолы. Телефон лақтырасың. Келесі жолы барғанда абайла енді. Именно любой проблемада позитивпен қарауға тырысамын да. Осыны шынымен андай қуандым, андай гордость пайда болды да. Е, прикинь. Мен Дубайға келіп, бірінші қазақ айфон жоғалтып алған. Ойлаш, бір шайық тауап, телефон тауап, ішіндегі вайндарды көріп, вайн түсіп кеткен. Қарапайым қарайттағы тұршы ғой. Вайнмен айналып кеткен деші. Жоқ, сонда гордость болып қазақша жаттап алған деші. Бірақ басқа біреудің көзімен қарасаң, мен далбойып көрші. Айфон 12 Pro енді ғана алды, жоғалтып алды көрші. Но бірақ оған қарамастан, осыны история жаздым. Бірінші телефоннан и барлық қолдап бастады. И ол идеяны подписчиктер өздері, давай біздер бәріміз жиналып алып берейік деп. Жақсы екен подписчиктер. Осын мен, ну, давай, допустим, да. Сен өзің емес, басқа біреу айтты. Иә, подписчиктер айтты, давай стик деп кіреді. Осы мен или өзің басқа аккаунттан жазып жатсың. Басқа аккаунттан өзің жазған ғой. Такой вопрос. А есть, скажи, вот андай ең көп ақша берген подписчик бар ма, мысалы, 100 мың? Оны Қыран Талапбек болды. Да, қалай, қалай? Қыран Талапбек бар ғой. Қыран Талапбек. Жазбас. Сколько скинул? Жазбас жұматын. Жақсы болды. Бесі ол деген видео көрмесі бе? Иә, видео көрді. Ол маған андай бауырым, адушы деп 80 мың теңге ма лақтырды. 80 мың теңге? Мен ары тағы бір съемк істеген кезде теңгересің ғой деген намеккен ба? Қанат, қанат дедің ба? Қыран Талапбек. Жоқ, ондай... Подпишись на меня, пожалуйста. Ондай Камаладин бар ғой? Камалдин. Да, да, да. Сен өзің бір Камалдин, Камалдин деген, да, по-моему, да. 40 мың теңге лақтырып жатыр, короче. Осыста адушы деп осылай, короче. Қарапайым қарайтын көрермендері ең мықты. Жоқ, типа, ну, по факту келетін болсақ, көбісі адам айтты, Қайрат, ол типа андай, ой, Мамбет, анау мынау деп, короче. Шынымен. Бірақ көрермендері ол типа бар приколист балдар да, типа андай, "Хей, давай", типа, көріп қалады, "Эй, братан, но менде өмірде көп жағдай болды." Көріп қалады, "Эй, братан, кетік жүр, апартсайық", андай бір мужиктар да осындай, короче. Ресторанда отырасың, родной, на, кетік, давай, типа, угощайся, осындай, осындай. Қайраттың көрермендері барлығы осы жерде тұрамын. Андай верный адамдар да. Сол үшін көп болыңдар сіздер, сіздерді барлығы жақсы көремін, саған да. Бізге бір зарядка бермейді ғой. Бізге даже қыз да бермейді. Енді ол жағын енді шамалы енді кімге кім ғой, әркімге әртүрлі ғой атақтар, родной дұрыс па? Соны айтамын мен. Конечно. Бес саусақ дұрыс емес, бірдей емес қой мысалы. Біреуге береді мысалы, біреуге бермейді. Е, қойшы сен отыр. Біреудің чисто түсіне кіреді жаңағы да мысалы. Осы отырға айта бер. Бес жыл бұрын. Бүйтіп қолмен көрсетпей ақ қояйын. Бес жыл бұрын. Мен ол кезде үйленбегенмін, сразу айтып қояйын, 5 жыл бұрын, чтобы ертең хайвай болмайтындай. Ага. Алтын. Иә, мен Рауанға айтамын, мен қыздар бар ма, тартсашы. Болды, болды, братан. Былтыр ма? Былтыр ма? 5 жыл бұрын деп жатырмын ғой. Кеше ма? Кеше ма? Былтыр бла-бла бар да. Сол нөл ғой, дым болмады, білмеймін әйтеуір. 5 жыл бұрын былтыр. 5 жыл бұрын кеше. Жалпы мына соңғы жаңалықтардан, соңғы болып жатқан жаңалықтардан сені вообще таңғалдырған. Шакировать етіп жатқан бір жаңалық. Мә, писек. Шакировать етіп. Әрине.
А, кстати, Шакин Тимен кім ажырасып кетті? А, да, ну, на Шакир өте деді. Я Шакир ди. Вот Шакир есть демекші. Я Шакир ди. Қандай жаңалық енді? Сені таңғалдырған, таңғалдырған мысалға. Әлемде Қазақстанда болып жатқан жаңалықтардан біреу. От чего ты, например? Бастағы деген сияқты. Жоқ, осы типа анда закон шықты ғой. Егер де ата-анасы балаларына ұрсатын болса, егер де белгілі бір нормаларын келтірмейтін болса, баланы алып қалады деген. Осыған мен қаттан қалдым. Жапанғол, балаң өзіңе заявана қатады. Мысалы, мен кішкентай кезімде қанша ұрды мама бапамыз, бірақ жақсы болсын деп ұрды. Бізде ұрады, жақсы болсын деп ұрсады. Мысалы, сіздер де явно тәжірибеңдер ғой. Бірақ сіздер кезінде оқтау, шыбыныр қош, палас қағатын бәрі кеткен ғой. Но бірақ енді ойын жоқ қой, адам кішкентай кезінен соқпаған ғой. Ұры бір мәселе істеген ба? Марпастан ұра берген. Төмен қарайды. Ұрғанда да төбесінен ұра берген. Көтер алып қойған байды айналдырып, пиццаларды пиццаға мынау енді лишне, а? Нормально, а? Лишне өзің мойындаған жоқ. Ол саған қаттан қалды кім үшін ойлап қойдым, не үшін деп. Былай ғой, саған балаң заявление жазып қойды да кешке келесің. Сука, терпил екенсің ғой. Балаңмен араласпай кеттің. Чорттана. Қалған балаға, мына мен араласпадым. Өзің балай болма. Ол чорт, чорт, нағашыларына тартып кеткен деп. Жоқ, неге? Қатынын пани той ба? Серебряный кнопкуна бізге вручать еткенде болды, ә? Барлығымыз болды. Болды, ә, болды. Серебряный кнопкуна бізге өте тез алдық қой, шықты. 10 күннен кейін, 15 күннен кейін сұрасын. Біз қазір серебряны вообще менсің бе? Сүртік ала салдық қой. Иә. Өткенде шақырасың. Неге менсінбейсіңдер сіздер? Иә, подарить. Неге? Сучаға подарить дейді, шата серебряный дейді. Неге серебряный? Міне, мына. Пакетке салып бере салдым, міне. Ұстап көр. Негізі бұл жерде сенің де еңбегің бар. Иә. Қосқан үлесің бар. Салған стористарым бар. Біздің ортамызда бұл осы нені кнопканы ұстап суретке түспеген өзің ғана ортаңда. 12-ші айфоның шығарсың. Мында жоқ. Жоқ, жетер, құтты болсын, өте қуаныштымын. Мен бірақ осыны алғанда сіздер жандарында болған негізі. Білесіздер ма, білетін. Нечаянияздар келіп, көрдім, құттықтап кеттім. Тағы да құттықтаймын, құтты болсын жігіттер. Үшін негізі адам көтін аша береді кесін. Сынап үшін ғой сен. 1 миллион десе 10 миллион болсын жігіттер. Фото саламыз а? Достар, айтпақшы дай, тағы да бір айта кететін жайт. Біз жақында Тучамен бірге қудыртып тұрып, өлген бір жынды, кошмарный, сумасшедший клип түсірген болатынбыз. Ол клипті қазір біздің бағдарлама аяқталғаннан кейін төмендегі ссылка арқылы көрсеңіздер болады. Ең күшті комментарий жазған көрерменімізге өзіміздің сыйлығымыз бар. Сол себепті комментарий қалдырыңыз, лайк басыңыз және достарыңызға предлагать етіңіз. А так родныйлар жоқ құтыртатын клип қой, в общем, көріңіздер. Бізде бүгін қонақта болған біздің родныйымыз, біздің бауырымыз, ініміз Туча. Тучаға жаңа бағын айтып кеттім. Айтатыныңыз, қоятын сұрақтарыңыз бар болса, астында комментарияға қалдырыңыздар. Айтпақшыдай, біздің каналға жазылуды да ұмытпаңыздар, лайк басыңыздар. В общем, родныйлар, ұмытпаңдар, е. Келес, осымен біздің бағдарлама бітті, уақыт бітті. Что-то пахало желание бешеное, да? Кто-кто, но у него желание бешеное. Всегда. Все, до свидания. Пока-пока. Пима гивал, пима гивал, пима гивал, а размеры полной жарца, уги гивал, уги гивал.